Бірінші, бұндайлар егер осындай қаралыққа басып қалды, сен сондай жағдайға түстің, енді қыспақта жүрсің. Мүмкін әрбір адам мысалы тақы болса, 3 күн сайын бір ай бойына кір сабынмен бастан аяққа жеті реттен жуыну керек. Мен құлағын алтын сырға. Міне. Жуыну керек. Жоқ, әрбір жоқ, бұл емес. Барлық мына осы қазір бізден мен жолым байланып қалдым дедім. Онан әр аптасынан бір рет мұны қайталап жалғастыра беру керек. Апта сайын бір рет кірсам менен жеті рет құсыл алып отыру керек та. Бұл қандай да? Ол киімі толып болған кезде. Аяқта мәсі киім болу керек. Сонан кейін міне екіншіден 40 күн бір күн арыстан баба суын аш қарынға ішсе және түскі астан кейін жарты сағаттан бір кесе су ішіп отыру керек. Бұл ішкі қаралыққа ем болады. Мына іштегі кірген қаралық бар ғой. Соған арыстан баба суын 40 күн бойы аш қарынға таңертең аш қарынға ішесің. Сонан кейін түскі астан кейін тағы жарты сағаттан кейін бір кесесін ішіп отырасың. Осы 40 күнде сонда адам ішіндегі қаралығы мына мінекей жол ашудың бір жолы ғой бұл да. Сосын енді тілді кәлимаға келтірудің 3 ай тоқтамастан іштегін жою керек. Яғни іштегі тұрған қарсылық бар ғой енді сенің неше түрлі түсін. Соған әрбір ішінде лә иллаха илля мухаммад расулла, лә иллаха мухаммад расулла деп сен әрбір қадамың жүрген соны күніне миллион айтсаң да соны қайталап жүру керек. Сонда мына іштегі ана тұрған қарсылық саған неге тұрған соны ақпарат бересің, жібейді, келдіресің. Жалаң аяқ, жалаң бас жерді басуға серт беру керек дейді. Орындау керек. Яғни Алла Тағалаға да енді серт бердім, ешқашан да жалаң аяқ, жалаң бас жерді баспаймын деп. Мінекей. Соны орындау керек. Сосын үнемі қана ғұсыл дәретті болады ғой, мысалы, жыныстық қатынасқа түседі, тұйық осында осында, я бір осында, осындай қазда үнемі ғұсыл дәретті дұрыс сумен алу керек. Тұзды алып шелекке салады да, соған дем саласың, нас сүресін оқып, қандай сүрені сөйтесің де соныменен шайнасың. Мінекей ғұсыл. Міне тұзбен алу керек. Сонан кейін енді алтыншы, халифа Алтай ата аударманы Құранды жеті рет оқып шығу керек қазақшаны. Міндетті түрде. Міне сол жол ашылдың өзі жеті үнмен байланысты ғой. Сосын жетіншіден желпіл жүрісті қойып, Құраннан дерек алатын қасиеттілер арқылы аталымнан ақылдасып сабырға келу керек. Яғни қазір біз Құраннан дерек алып отырмыз ғой. Мысалы, саған сырқат белгісін қояды, саған әртүрлі белгілерді қояды. Үнемі сұрап отырмын, мысалы, біз шырақта осының бәрін өтін. Өйткені сен оны өзіңдегі ақпаратты, ескі ақпаратты солай күресесің. Біреулер арқылы. Бұлардың бірақ көбісі бірақ айтады, менен артық білетін адам жоқ дейді да. Олар мойындамайды. Мен әйелімді сөйтті ғой. Мен үш адамға алып беремін. Олар неге маған не болу керек? Мен бәрін біліп тұрамын дейді да. Ана мен дегені оны жоғары болады. Сегізінші, науқасты көрсе жеңіл желпі жанасылық сөз айтуды қою керек. Біз не істейміз? Ауру көрсе, ой, бұл ауру деген сен бір жанашылық айтамыз да, бұл ауру деген күнә ғой. Қарас, сен ауруды біз айтамыз да, ой, сен бұл керемет адам едің, сен бұна ауру деген бұған экология адамы, осындай сөздерді теріс сөз ғой. Бұл құдайдың қарғысы, бұл лағнеті. Сондықтан сен мынаны, мына тағдырың тазат, мынадан күнәден құтылу керек. Міне, сөз дұрыстау керек та. Міне, осы сөздің өзінде ауруды күнәден ғана пайда болатын иман келді, сабырлықтың тілін кәлимаға келтіру керек. Анаған жаңағыдай сен осын ауруынан жазыласың іштегі қарақты. Сен 3 ай болып тоқтамастан кәлима айт деп. Ұйықтаған уақыттың бәрін ішінде сен қалған уақыттың бәрін мына үнсіздік мынандай жағдай болғанда кімге Зікрия пайғамбарға айтты хабар келген ғой. Сенің ана балаң болады деген, мен кемпір қаусап тұрмын, мен қалай осындай балам болады деген кезде, онда сен 3 күн мылқау боп қаласың дегенде, 3 күн тіліңді кәлима келтіресің деген ғой. 3 күн бойы іште мына кәлима келтіруім. Мына көбінесе сол кәлимадан ажырап қалған адамдардың бәрі мына сол өмірге тұтықпа болып келеді, сақау болып келеді, мылқау болып келеді. Ол да кәлима болады. Мына кәлима көп нәрсені ашатын деген. Сондықтан осыны міндетті түрде жасау керек. Қарапайым кәлима. Иә, кәлима. Осы мына ауруханада отырғандардың бәріне кәлима айтқызса, жатқанда тұрған таспек кәлима айтатын болса, ана ауру жеңілдейді. Мен ол сосын 9-ші сүннет киімді міндетті киюге тырысу керек. Сүннет киім деген не? Мінекей қазір мен киіп жүрген сүннет киім. Бұл белдегі байланған шұбарды кетіруге жардам береді. Мысалы, шалбармен жүруден, ана ашқын шапан кимеуден белдегі жылан түспейді. Шапан кисең, белдегі байланып тұрған жылан түседі. Бұл жалпы неге? Бұл жағы мына осындайлар арқылы біз халыққа қайта көп нәрсені ашып беріп жатырмыз да. Бұл да Алла Тағала сынақ қып отыр ғой маған мынаны. Осын сен ашып бер жұртқа, халыққа жарыл деп. Сосын 10-ші әр пендемен сөйлескенде өзімдікі ғана дұрыс деме.
Әр пендеден алатыны да барын біл. Әр бір өнің қателігін айту айтпай, сабырмен шынайылыққа жүгінмен болсын дейді. Яғни, біз не істейміз? Кейде біз білімдіміз, тек қана мысалы біздің елбасымыз ешкім ақылын тыңдамайды. Мына ел биліктерін көп солай да? Олар бітті, елбасымыз айтты, мынау 100 қадам сонымен жүру керек дейді да. Бірақ ақылдың тыңдау керек халықтың айтып атқан. Міне, сол сияқты біз әр уақыттарда біз жұрт не айтып атыр деп, мен мысалы көп жағдайда тіптен анау шайтанын түртіп, анау жамандардың сөзін көп тыңдаймын да, анау боқтатып, не қылам, бұл қайдан пайда болды? Бұның ішінде не, ол өз мінезін солай шығарады. Осы тыңдай білу керек. Сократтан сұраған ғой, соншама даналықты қайдан үйрендіңді, ақымақтардан үйрендім, надандардан деп. Сондықтан міне соны айтып отыр, оны әр өр көкіректің басым болған жерде шынайылық болмайды. Егер де мен өр көкіректің мен десең, онда сенде шынайылық жоқ дейді. Ақыл жоқ, шынайылық жоқ. Соңынан дейді, халық ердеме. Мынау қазір осындайлар көп халық ерткен. Соңынан ердеме, оны қалай әр келгенде, әр бірін жеке-жеке тығырықтан қалай шығарам, қалай болады, нұр алдыма деген сауал болсын дейді. Көрдің бе? Сен енді керуін шығардың ғой, жұрт ертедің, әуелен зираттадың ғой, сен әр біріне жауаптысың дейді. Сен әр біріне сен соны нұр алдыма бұл, нұр алмады ма, сен соған жауаптысың дейді. Сен соны ертіп барды, мен оны көрсеттім деп айтпа дейді. Әр міне, бұл ата жол осындай болу. Ол нұры өзіңде болмаса, өзгеге жалғаныңда жоғын біл. Бірінші, сол нұрды сен қалай алуды өзің біл дейді. Сосын бар, сен мендей бол деп айт дейді да міне. Мен алдым ғой осындай, нұрландым ғой. Сенде міне осындай деп айт деп. Ақылдық қазыққа байламай, еркіндікке жібер дейді. Міне, ақылыңды неге білімге байлап қойма дейді да? Еркін болсын ақылың дейді. Оны да үлгім. Алда қандай қосар жаңалық, өзгеріс жасауға болады деген ой мазаласын дейді. Мысалы қазір айтады ғой, ақылдың кезінде бітті, мен соның шәкіртімін, сол кезде істі, онан кейін бітті, өзгермейді дейді. Жоқ. Әр уақытта мына дін өзгермейді, Құран өзгермейді себебі. Дін деген не? Құран өзгермейді. Қалған нәрсенің бәрі өзгереді да. Жаңалық қосылып отырады. Өйткені Құранның кітап тұсында ғой міне. Қандай жаңалық, қандай өзгеріс жасауға болады деген ой мазал. Жақсылыққа қарай біз үнемі өзгеріс жасап отыруымыз керек та. Үнемі біз жақсылыққа қарай өзгеріс жасап отыруымыз керек. Қандай істеп отырсын? Алладан әрбір не дейді? Әрбіріне тілек те дейді. Өзіңде болса ғана дейді. Маған 9 жыл өткеннен кейін айтты, сен енді садақа ал деді. Яғни жұртқа сен тілек тілеуші болдың деді. Мен 9 жыл сынақтан өткеннен кейін сен енді садақа ал деді. Енді оны қайдан бастайын деп, тілекті мына батаңды ауылыңнан бастап бер деді. Соны ауылдан інімнен бастап бәрін сөйтіп жағалап бата беріп шықтым. Яғни сондай хикметі бар. Сонда егер де сонда керуенді тасушы, әрбір сондай өзінде сол тілекшілік, мынау садақалушылық болмайтын болса, сен онда жұртқа не тілек тілейсің? Сен қалай апарасың деп отырды зираттың мінекей. Сен зираттасасың өзің, жұртқа тілек тілеп алып бере алмайтын болсаң, жұртқа соның нұрын қоса алмайтын болсаң, онда онымен айнаспа деп тұр мінекей. Онда сен басқа сондайға ердеп тұр ғой, өзіңде жоқ болса, онда айналыспа деп. Бұл әруақтың сөзі. 11-ші тақуалық тұстан. Күнделік әдетке айналатын, оқылатын намазың санын көбейт. Бұрынғы ескіліктің сарынды қалдыр. Мен ана масхабтан үйреніп алдым, маған осы болады, мен мына тарихаттан кезінде Нақшбандиді бұлай оқып өткен, оның бәрін қалдырды. Міне, Құдай саған беріп отырды намазың санын. Не істеу керек, қалай керек. Есей, ес жинап, тез амал жаса, болмаса енді кеш қаласың деп тұр. Яғни Алланың үкімі сен енді. Әр жетіде садақа тарат дейді. Біз мына жұмаға көбісі намаз оқитындар жұмаға барады да әйтеуір шылдыр еткізіп тиын тастайды да құтылады ғой. Олар ойлайды, міне бұл мен жұмаға бардым, жұрақта тілектен жоқ. Әр жетте біз өзіміздің шамамызға қарай садақа тарату керек. Бір жетім жесірге сен әр жетіңді солай белгілеп қой да. Біреуге көмектес. Тіліңнің әйтеуір бір жағынан болсын, сен садақаң болсын да. Өзіңнің шығатын қуат болатын болсын неге. Мысалы сен такси болып жүрсің ба? Жетісіне бір адам тегін апарып тастай болмаса. Бір жерге. Мен берген садақам болсын деп. Бір үлкен кісілер болады, сондай болады, сөйтіп отыру. Міне әр жетте садақа тарату керек. 13-ші жаныңдағы қанат бітіріп жүргендерден. Міне қазір осы жерден айттым міне, әруақтар. Жаныңдағы жаныңа қанат беретін жүргендерден ол кім кешірім сұрайды? Ол не? Әруақ қой. Әруақ сенің жаныңа қанат береді деп тұр. Әруақ сенің қанатың деп тұр міне, көрдің бе? Жын емес ол. Жында қанат болмайды ғой. Ұшылады, бірақ ол қанатсыз ұшады жын деген. Бірақ үш айда ай сайын Құран қатым шығаруды ұмытпа. Міне. Үш айда, үш ай міндетті түрде біз үш ай
қатым құран шығартуымыз керек екен. Бірақ осы айда не олында, келесі айда міне жол ашыл деген сон. Үшінші айда міндетті түрде, үш айда міндетті түрде қатым құран шығару керек. Сонда ғана сен ана жалғанасың. Әйтпесе көбісі бір рет құран құрады да, осымен болдым дейді, жағдайым жақсарып кетті дейді. Оңаласың, тәкәпірланбай, бұл айтылғандарды істей алсаң ғана бабаларын қолдау болады деп тұр. Ештен кеш жақсы ұрпақ, бес атаның сынына ілінбессің. Ескерту, әруақ екі айтып қайталамайды дейді. 14-ші, дәретсіз асты қабылдама, міне. Әр кезде қайда жүрсең де дәретпен ғана ас ішетін бол. Бұл жерде санда үлкен мән бар. Міне, 14-тен белгіленіп тұрған бұл Ыбырайым жолы. Мінекей. Түс көру, бір аян алу деген Ыбырайым жолы. Егер дәретсіз ас қабылдайтын болсаң, онда сенде аян деген жолың кетеді. Ыбырайым. 15-ші, бұл 15-ші деген мынау. Мұның бәрін амал қылғаннан кейін 19 дүре 7 қылыш емал деп тұр. Яғни біздің қазіргі мына қамшы өткізім біз 15-ші амал екен. Міне. Қамшыдан өткізу ол 15-ші ғана шайтанды жағу деген сөз. Иә. Міне осы мына бұл неге қазір осындай сұрақтар көп та, мен осындай жолым байланып еді, мен не істеймін дегендерге мына 15 түрлі осы амалды орындауды міндеттеу керек. Бұл жалғыз мына Нұрланға ғана емес, бұл барлық еркектерге, бұл барлық мына осы ата жолында болсын, қандай да болсын жүргендерге бұл тән мына бағдарлама болу керек мінекей.